Арман, мен сенімен сөйлескім келеді. Сен жаман бала емессің. Мен саған көмектескім келеді. Бірге жақсырақ бола аламыз. Айдана терезеден қарағанда Арман әлі ұйықтап жатыр екен. Жақсы, мен оның оянғанын күтемін. Неге үнемі тентектік жасаймын? Неге Айдана сияқты жақсы бола алмаймын? Деп Арман біраз ойланды. Ол адамдары Арманға: бүгінгі мерекеге кедергі болма, бар, ойлан деді. Арман алғаш рет өз ісінің салдарын шын сезінді. Айдана Арманның көңілі түскенін көріп іштей: ол жаман бала емес, мен оған қалай көмектесе аламын? Айдана бәріне көмектесіп жүр. Ал Арман болса тентектікке тағы да кірісіп кетті. Бұл Айдана мейірімді, еңбекқор қыз. Ал қасында Арман ойынқұмар, тентек болғанымен жүрегі. Айдана бәріне күнде көмектеседі. Ал Арман болса ойнап жүріп бірдеңені бүлдіріп алатыны бар. Айдана кішкентайларға әрқашан көмектеседі. Міне, бүгін ол бауырына су әкелуге жәрдемдесіп жатыр. Арман болса тағы да бір қызық ойлап тапты. Бірақ оның қулығы өзіне ғана кесірін тигізеді.